Сәлем алейкум. Юа Қырым телеканалында хабарлер жанлы яйында. Студияда Имран Усинов чалыша. Украин ортодокс кілісінің проблемлері, тыш ішлер нәзірлігінің бейанаты. Мета яких широке інформування світової спільноти. Милли меджліс рейсін Украина баш на зерне мураджата. Просто грубе таке обрання елементарних прав людей. Тайган Айванат бақчасында уч каплан еврлара пейда болды. Неконтактная тигрица, но у нее замечательные трое малышей. Қырымдатар Милли Меджлис рейсі Рифат Чубаров осы Facebook сайфесінде Украина баш назир вен назирлер кабинетіне Қырымнен меморис сыңыр кырыш-чықыш қайделеріні деңіштірмек теклифінен мұраджат етті. Оның сөздеріне көре кырыш-чықыш нұқталарының қапатылмасы инсанларының ақларыны боза вешу арада Украина үкіметінің итибардан түшіре. Бу карар бекленілмеген олды ве бу карарнен мемури сыңырына кечмек кескан сыңырлавлары ичон адамлар буйык ағырлықлар чекмеге башлады. Яне бу карар инсан ақларына каба бозылмасыдыр. Шуарада Али оқув юртларға кереджек талабелер Қырымнен мемури сыңырыны мытлақ изоляциясыз кечіп олажақлары. Бойле карарны Украина үкіметі бүгін қабыл етті. Отек 21 яшында Қырымда доғылды. 2016 сенесі Киев Али оқу вирдына кірмеге қарар алды. Шынды Бекер Абылаев тарих дерсінден оджа. Бұнен бербірлікте о қырымдатарларының тариха қында оз китабыны яза. Халқара Генчілер күні чертевесінде бізім мұхберіміз Ирина Сорока Бекер шынды ненін елгелігінгеніні ве келеджекте насыл планлаштырғанына білді. Бу Бекер Абылаев, Қырым татар Тасильви мединиет меркезінің тарих оджасы. Шымдыки вақытта убалар үчін Қырым татар тарихы мединиеті ве санатындан китап узырынден чалыша. Бекер 12 яшындан берле икеелер язып не шырете. Бұны япмаға қарт бабасын икеелері ілхамландырайды. Деякі з цих оповідань я почув колись в дитинстві від свого рідного дідуся, який народився в Криму, до воєнному Криму, який воював. І ці всі речі він мені розповідав ще в дитинстві, що мені це настільки сподобалось, що я мріяв колись написати книгу з його оповіданнями. Так вийшла моя перша книга, але деякі розповіді, які не ввійшли в цю книгу, ввійшли якраз таки в цю останню. Київде Бекер Джимат файлітінден ограша. Моя сфера діяльності охоплюється як журналістською діяльністю, особливо в шкільні роки, літературна діяльність, а також громадська діяльність. Наприклад, з 2016 року я є членом громадської організації «Кримська родина», яка якраз таки і висунула мене на цю премію. Наша організація готувала перелік документів саме на цю премію. Це були результати наших творчих культурних проєктів з кримської родини, це були і наші благодійні акції, це були наші культурні фестивалі. Я подавався в напрямку збереження історичної культурної спадщини. Щодо розпорядження цієї премії, певну частину я, скажімо так, вніс в наші інші культурні проєкти, а іншу частину ще досі не вирішив, хоча пройшов рік. Можливо, я потрачу її на навчання, можливо, на оплату якихось курсів по саморозвитку, тому що для мене це є, по суті, пріоритетом наразі. Бекер Ярыш Ачы Холғанына Бегенгенін айта. Кожен охочуючи міг зайти на онлайн одну з відеоплощадок, наприклад, на YouTube, і побачити, як онлайн проходило голосування за того чи іншого кандидата. Бүгінде Бекер Қырым ве Қырым татарларының тарихындан жанлы дерслерге әзірлана. О, ойс халықының тарихы ақында эсас ве мұйым шейлеріні анлатажақ. Украина ортодокс кілісіні Қырым епархиясының митрополит Климент халқара Украин сиясы мөбусерні азат етілі платформасына қошылды. Бұ ақта тыш ішлер назирінің бірінжі муавины Эмине Джепар хабер етті. Оның сөзлеріне көре тыш ішлер назирлігі ве ортодокс миссиясы бұ меселе өзерінде чалыша. Яңы платформа Русия Федерациясына дабыр басқа алеті олажақ. Сиясы мөбусерінің азат етілі планы енді ішлеп чықарылды.
та яких Оларнын максады бу бузулувлар. Кырымда украин ордокс жамаатчылыкка каршы япылган репрессиялар акында дунья жамаатчылыкка билдирмесидир. Мында Малиеви аклар акында лаф көрсөтүлө. Украин кылсесинин бинасынын тутуп алынмасы бу акларнын бузулуваны жакшы көрсөтүлө. Климент чеши түрлү дунья медалларына кулунуп, Кырымдаки бу кибе бузулувлар үчүн билдиричек. Ижгалжи махкемеси Кырым бирдемлигинин жема журналисти Нариман Мемидиминовге муддеттен эвел азат этилүүгө иретти. Тафсилатларын адлияжи Эмиль Курбидинов хабар этти. Прошел суд, отказали в ходатайстве адвокатов об условно-досрочном освобождении. Причиной этому явилось только устное замечание, которое было у Наримана в колонии. Одно всего лишь устное замечание. И по этому поводу колония дала отрицательную характеристику ему, также указав, что он не признает свою вину. И что примечательно, по поводу этого замечания Нариман дал свои пояснения, сказал, что одно замечание у него было только из-за того, что он не вышел на работу по состоянию здоровья. После этого он обращался к врачу, даже ездил к врачу. Его здоровье удовлетворительно еще со времени ареста. Мы, конечно же, считаем, что это абсолютно необоснованное решение. Считаем, что намеренно Наримана хотят оставить в колонии до прямо окончания его срока. Даже на день не хотят раньше его выпускать. Вот. Это решение будем мы обжаловать в течение 10 дней. У нас есть 10 суток на это. Мы будем подавать апелляцию. Ижгалчылар Нариман Мемидиминовну 18-си март айында аякаладылар. Журналистына интернет вастасынан санки террорчылык кача гурувда кабатладылар. Росковичилери Нариман Мемидиминовнун YouTube-таки 2013-2015 сенелери жапылган блогуна бегенмеген экенлер. Анда Нариман саясий вакыялары тефсирлеп, ислам кайделеринден чекилмемек чакырайды. 2019-си октябрь айында Нариман Мемидиминовну 2.5 жыл апыл жазасына үкүм чыгардылар. Соңки 24 саат ичинде ижгал этилген Кырымда коронавирусына касылганлар 38 адам олурак кошулду. Бир инсан өлдү. Зияде маалыматты ижгалжы акимет хабар этмей. Ижгалжы акимет билдиргенине көре, сене башындан тек акыярда 399 инсан касталанды, олардан 11 өлдү. Ижгал этилген ярмадада 1595 касталанды ве 18 киши касталыкка чыдамады. COVID-19-нен да 1433 инсан касталанды. Эң чок Киевде 182 кыша. Бу ахта сағлык сақлаф назиры Максим Степанов хабарете. Умен 84 бинден зеде украиналы касталанды ве 1970 кыша олды. Назирнын сөздеріне көре касталаханелернын юкленовы шымды 24%-ге кадар. Эң чок Львив велетінде ве Киевде. Якщо подивитися загалом на цифри, егер умумен бақсақ, девлеттея тақыларының екленуі 24% дәрежесінде. Ама бұ вазет түзгіндегіл, әрбір велетте вазет фарқлы. Ең чоқ Львив велетінде 53%, Киевде 48%-ге толлы қастаханелер. Айны рақамлар Ивано-Франкевск, Черневецка ве Ривны велетлерінде, яне 46%. Америка Бірлешме Девлетлері Русияны Қырым татарларға басқыны тоқтатмаға чақырды. Шу арада Русия Америка қызыл терелерінің ақыларыны бозмамаға ве оларының топырақыларындан кетмеге чақырып жевапланды. Невбетте бұңы Америка Бірлешме Девлетлерінде Украина елчесі сесленді. О, вақытта Совет Бірлігінің Сабық Назерлер Шурасының рейсі Никита Хрущевнің сөзлеріні хатырлады. Белоруссияда геже наразылықлар вақытында да 2000-ден зияде инсан якаланды. Тыбби ярдым 50-ден зияде инсанға керек олды. Олардың арасында 5 яшындаки кыз чық. Зарар көргендер арасында 14 көветчі деп хабарете Белоруссия ичишлер назирлігінің матбуат кетибі Ольга Чемоданова. Наразылықлар 25 шерде кече. 3 күн наразылықлар вақтында көветчілер 6000-ден зияде инсан якаладылар. Тафсилатлыжа Невбетте Калевхамызда. У Мінську люди третю ніч поспіль виходять на вулиці. Машини сигналять, мітингарі вигукують гасла. Цієї ночі сутички перемістилися з центру міста на околиці. Відео, як силовики затримують протестувальників, очевидці викладають у соцмережі. На кадрах міліція відловлює людей, б'є і заштовхує в машини.
Протестувальники з вікон квартир вигукували силовикам «Ганьба». У відповідь лунали постріли. Сутички в Мінську тривали майже до 2 години ночі. Про ніч протестів новинам на Суспільному розказала білоруська журналістка, учасниця Ради руху за свободу Ольга Биковська. Наскільки я знаю, теж питалися... Мітингарі намагалися будувати барикади цієї ночі, але у мене склалося таке загальне враження. Напевно, протести вже стихають. Тому що місць, де вони тривають, стало менше. Звісно, відіграла роль брутальна поведінка омонівців, які просто ловили людей по дворах, використовували спецтехніку. Напевно, це вперше в Білорусі, коли протести настільки жорстко придушують. Міліція напала на знімальну групу російської служби BBC, однак нікого не затримала. До рук силовиків потрапив журналіст білоруського видання «Тутбай». Про це пише сайт видання. Поранили відеооператора та фотографа. Також затримали журналіста та відеооператора білоруського видання «Онлайнер». Зіткнення знову супроводжувалися жорсткими діями правоохоронців. Є багато відео, фото, як людей били, журналістів били цілеспрямовано, які були з акредитацією навіть. У Бресті, за повідомленням Міністерства внутрішніх справ Білорусі, працівники міліції вперше застосували табельну зброю проти учасників акції протесту. Одну людину поранено. Пізніше ця інформація з сайту МВС зникла. За даними міністерства, акції відбулися в 25 містах. Затримано понад 1000 людей. У попередні 2 ночі, як розповів Суспільному представник правозахисного центру «В'ясна» Улад Слабкович, міліція затримала 7 000 протестувальників. Аліна Бугаєва, новини на Суспільному. Тайгана Іванат бақчасында енді доғылған 3 қаплан яурларына көстерділер. Видеоның іштемі яғыларда Айванат бақчасының іштелері пайлашты. Бұ вақытға қадар қапланларын анасы инсанларына өзіне ебермейеді. Ве енді балачықларына көстермеге башлады. Показываем нашу новую мамочку. Она такая злая была, что не подпускала даже снимать. Такая... Как-то видно, поняла. Каже Таня, ну надо, значит надо. До этого прямо, прямо никак, да? Это тоже не контактная тигрица, но у нее замечательные 3 малышей. Бүгін есе мен сағылықлашам, Facebook сайфемізге қошылыңыз, ве біз еле олыңыз, қозыңызге мұқайт олыңыз, ақшам шерептеріңіз, қайырлы олсын.